Айгүл Орынбек қамауға алынды. Бұл рас па? Полиция мәлімдеме жасады. Шымкент қаласының полиция департаменті танымал адвокат, қоғам белсенісі Айгүл Орынбек ұсталды деген ақпаратты жоққа шығарды. Яғни, бұл жалған ақпарат. Шымкент полиция департаменті Айгүл Орынбекті ұстаған жоқ деп ақпаратты таратты департамент. Журналист Михаил Казачков Телеграм арнасындағы жазбасын өшіріп, полицияның бұл ақпаратты жоққа шығарған постын скриншот салып жариялады. Сондай-ақ, Айгүл Орынбек өзінің Фейсбуктегі әлеуметтік парақшасында былай жазды. Аяғымнан шалысы келгендер заң алдында жауап бересіңдер. Сыбайласқан жемқорлықпен күрес жолында кедергілермен жала жабу болады. Жемқорлармен сыбайласқандардың өздерінің қылмыстары ашылмас үшін бәріне баратыны белгілі емес пе? Қоғам белсенісі болған күннен бастап, маған жала мен қаншама қылмыстығы сашылып, қылмыстың құрамы болмаған соң жабылған. Шыны керек, басымнан өтіп жатқан қылмыстық істердің, соттардың бірде біреуін халықпен бөліспеген. Ел алдында жүрген соң, әр ашылған іске сорамағып жылап жүрсем, халықтың болашаққа деген үміті үзіледі емес пе? Мен өзімнің жасаған әрбір іс-әрекетім заңды екеніне нық сенімдімін. Реформа болу үшін әрекет болу керек. Ол әрекеттер кедергісіз болмайды. Осыншама халықтың мені қолдағанын оқып қуанып отырмын. Мені қолдауға жиналудың қажеті жоқ. Менде бәрі жақсы. Арқамда мен үшін жиналатын бір қауым елдің бар екеніне көздерің жетті ме? Маған қатысты заңсыз іс-әрекеттер жасағандар, аяғымнан шалыс келгендер, жалған ақпарат таратқандар, заң алдында жауап бересіңдер. Өмір күрес. Күрес әр қарай жалғасады деп жазды танымал қоғам белсендісі әрі адвокат Айгүл Орынбек.